Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Ташер Қазақ. Бүгін сіздермен бүгін мега конкурс ұйымдастырайын деп жатырмын. Бүгінгі оның шарттары: YouTube парақшаға тіркелу керек, Ташер Қазақ деген. Оның ссылкасын неге тастадым, шартына. Және екінші шарты: ВК группама, осы группаға адамдар шақыру керек. Үшінші, сосын осы жаңалыққа репост жасау керек. Неге десеңіздер, бұған рандом арқылы кім жеңімпаз екенін көрсетіледі. Ал оларға сыйлықтар мынандай болады. Бірінші орынға Киви кошелегіне 1000 теңге салып беремін. Екінші орынға Warface аккаунт беремін, оның ішінде супер гигач ішінде бар, ойнауға болады супер гигачпен стрим кезінде. Үшінші орынға мен көмек маған көмекші қажет, ойындарға обзор жасауға, ЛП, летсплей түсіруге. Төртінші орынға интро жасап беремін, 3D интро, біреу емес, екеу. Атын сұрап алайын, атын сұрап аламын, қандай қылып істеп берейін деп. Істеп беремін. А бесінші орынға Clash of Clans беріледі. Clash of Clans ратушасы бес болады, үш өзбек болады. Сосын төртінші өзбек сатып алуға көмектес көмек төртінші өзбек алуға кристалл болады, бірақ аз болады. Және бұларды ішіне кейбіреулер шығады, конкурс болмайды, бұл өтірік, тіркелмеймін, репост жасамаймын деген сияқты. Бірақ бұл шын болады, өтірік болмайды. Тағы не десем, екінші тағы мынандай адамдар бар: мә, мен саған ақша берейін, саған, сен маған бірінші орынды берсей деген сияқты. Ондай да болмайды, келісім деген вообще болмайды. Кәдімгі рандомайзер арқылы кім жеңімпаз екенін көрсетемін. Бұның аяқталу кезі, бұл қай кезде аяқталады? Бұл рат мен YouTube парақшамда 1000 адам болып тіркелген кезде аяқталады немесе 500, көре жатармыз болашақта. Пішна, пішна музыка. Енді не деймін енді? Барлығына сәттілік. Бірінші орын алуға тілектеспін. Сәттілік енді.